Сәлем қыздар, сіздермен бірге құймақ жасаймыз. Жақсылап қарап алыңыздар, мінекей өте жұмсақ, әдемі, күшті болып шығады. Ол үшін бізге 3 дана жұмыртқа жақсылап қозғап аламыз. Одан соң бізге 3 қасық қант керек. Оны да салып, жақсылап араластырып, шым-шым тұз араластырамыз. Ал енді қыздар, маған ас содасы керек. Одан кішкене салып араластырдым. Енді жақсылап жылы сүтімізді араластырып аламыз. Мен бір 3 қасықтай май құйдым. Одан ұнымызды саламыз. Жақсылап араластырамыз. Ешқандай түйіншік болмау керек, қыздар, жақсылап араластырып аламыз. Мінекей жан-жандарын бәрін алып. Қыздар, әркім әрқалай сұйықтау істесеңіз, өте жұқа болып шығады. Егерде сіздер, кешірім сұраймын, егерде сіздер оның сәл көптеу салсаңыз, ол кішкене нормальный болып шығады. Мінекей қыздар, тапамызға құйып алдым. Құйғанымды түсіре алмадым, өйткені менде өзім ғана жасап жатқан екен. Бір қолымда телефон болды. Мінекей қыздар, жан-жағы қызарып бастағаннан кейін жанын ажыратып аламыз да аударамыз. Кішкене торлап алам. Сосын барып, міне қыздар, дайын.